жамбыл облысының әкімі нұржан нұржігітовтің төрағалығымен өткен инвестиция тарту инвесторлардың ұсыныстарын қарау жөніндегі штабтың кезекті отырысында бірқатар ұсыныс жобалар қаралды Атабайсақ айтсақ кнав гипс тараз жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры асхат құндызбаев гипс пен цемент негізіндегі құрғақ қоспаларға құрылыс индустриясының жоғарғы сұранысын алға тартып осы бағыттағы жобасын кеңейту бойынша ұсынысын ортаға салды ал білім ленд жобасының жетекшісі мұхтар тимур білім саласындағы қағаз бастылықты азайту мақсатында цифрлы форматқа негізделген платформасын таныстырды сондай ақ минералды органикалықтың айтқыштар өндірісі жобасының жетекшісі Микаел хабибовтың инвестициялық жобасы байзақ ауданында минералды органикалық айтқыштар өндірісін құруға негізделген басқосу барысында өзге де мәселелер қаралды облыс әкімі қынауф, Гипс, тараз серіктестігінің жобасын кеңейтуге қатысты ұсынысын қолдап жергілікті билік тарапынан қажетті қолдаулар көрсетілетінін атап өтті басқа да инвесторлардың ұсыныстары назарға алынатынын жеткізген аймақ басшысы жобалардың тиімділігі мен жүзеге асыру мүмкіндіктерін қарастыру бойынша жауаптыларға нақты тапсырмалар жүктеді